Біздің кететін заказымыз: алты көрпе, төрт жастығымен және осындай күнделікті төсеуге деп үш көрпе, екі жастығымен және махаббат көрпесінің жастықтары. Мына жерде лазерный жамылғы көрпелер, асты турецкий сатин. Бізде жамылғы көрпелер лазерный велюрдан тігілген, төрт түрлі түстен. Үшеуі. Заказ отправка Алматыдан келіп алып кетіп жатыр өздері. Бес көрпе, төрт жастық, махаббат көрпе наборымен, шай көрпесі. Мына осы цвет биыл хит болды ғой. Мына жастықтары, мына жерде жамылғы көрпесі мраморный, а ой, мрамор емес, лазерный велюр.